Өмірге алғыс техникасы. Мен әлемге, жаратушыма, рухыма, тәлімгерлеріме алғыс білдіремін. Ата-анамнан бастап барлық ата-бабама, көктегі және жердегі көмекшілеріме, қорғаушы періштелеріме алғыс білдіремін. Барлық өмірге үйретуші ұстаздарыма, жол көрсетушілеріме, жердегі және көктегі көмекшілеріме алғыс айтамын. Бұл өмірдегі менің рухыма, жаныма, тәніме, өзіме алғыс білдіремін. Өмірдегі барыма және жоғыма, әрбір күніме, барлық естіп, көріп, ұстап, сезініп жүрген сезімдерім үшін өмірге ризамын. Алла сондай маған мейірімді, жомарт болғаны үшін күнде қуанышпен таңымды қарсы аламын. Өмірімде болып жатырған таңғажайып мүмкіндіктерінің барлығы менің бақытты адам болып өмір сүруіме жасалған Алланың сыйы деп білемін. Алла барда ешқандай пенде де жалғыз емес.